2015 жылдың 1-ші қаңтарынан елімізде жаңа қылмыстық және қылмыстық процессуалдық заңнамалар күшіне енеді. Аталмыш құжат сот отырысына қатысатын алқа билерге қатысты бірқатар өзгерістер енгізілген. Ол жайлы толығырақ тілшіміз тарқатады. Алқа билер сотына мемлекеттік қызметшілерден өзге түрлі саланың мамандары мүшелік ете алады. Барлығы 12 адамды жергілікті әкімдік жұмыс берушілермен келісе отырып тағайындайды. Жаңа заңнамада көрсетілгендей жұмыс беруші қылмыстық іс қаралып жатқан кезде алқа бидің міндетін атқаратын азаматты, яғни жұмысшысын сотқа жіберуге тиісті. Олай болмаған жағдайда оған заң жүзінде 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріне дейін айыппұл салынады. Немесе ол 120 сағатқа қоғамдық жұмыстарға жегілуі мүмкін. Тіпті 45 тәулікке дейін қамауға алынады. Согласно требованиям нового уголовно-процессуального кодекса будет рассматриваться. Осыған дейін алқа билердің қатысуымен қылмыстық кодекстің 5 бабы бойынша қылмыстық істер қаралып келсе, енді жаңа жылдан олардың саны 8-ге жетеді. Адамды еркінен тыс жыныстық қарым-қатынасқа тартып, немесе оны зорлау фактісі анықталса, қылмыскер өмір бойы бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сондай-ақ кәмелетке толмағандарды зорлау, жаппай қырып-жою қаруын пайдалану, геноцид, судьяның өміріне қауіп төндіргендер де аса ауыр қылмыс жасаған болып есептеледі. Міне осы баптар бойынша іс қаралған кезінде алқа билердің төрелігіне жүгіну қарастырылған. 2015 жылдан бастап жаңа қылмыстық процессуалдық кодекске сәйкес алқа билер соты құрамындағы кандидаттардың жеке басына қатысты ақпараттар құпия түрде сақталады және олар айыпталушы мен сотталушының рұқсатынсыз сот тыңдалымына қатыса алмайды. Төтенше жағдай немесе қоғамдық бүлік шығару кезінде адамды өлтіру, ел ішіндегі тыныштықты бұзу, қоғамдық орындарда жарылғыш заттарды пайдалану, соғыс кезінде әскери қылмыс жасау. Міне осы әрекеттер аса ауыр қылмыстар санатына жатқызылады. Бұл жағдайда алқа билер істі қарау кезінде сот отырысына қатыспайды. Өткен жылы алқа билердің қатысуымен 18 қылмыстық іс қаралса, биыл ондай істердің саны біреу ғана. Берік Қасен, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.